Мемлекеттік бюджет шығыны кірістен 4% асып кеткен. Финпром.кз зерттеу орталығының дерегінше қаңтарда қазына кірісі 22,2 триллион тенге болса, шығыны 23,1 триллион тенгеге жеткен. Яғни 900 миллиард тенгеге аз. Былтыр бюджет қаражатының 22%, яғни 5,1 триллион тенге білім саласына жұмсалған. Одан кейін әлеуметтік салаға 4,8 миллиард, денсаулық сақтау саласына 2,1 миллиард, тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа 1,5 миллиард тенге бөлінді. Ал бюджет кірісінің 75% әдеттегідей салықтан түскен. Трансферттік түсімдер былтыр 5% азайыпты.